Футбол мыңдаған баланың арманы. Олар қарғадай шағынан ақ лық толы стадионның қошеметімен аладопта ұршықша еріп бара жатқандарын елестетеді. Алайда кәсіби футболға апарар жол оңай емес, және соңына дейін жету екінің біріне бұйыра бермейтін бақ. Бірақ қиындықтарға қарамай, тар жол тайғақ кешіп, мақсатына жететіндер де баршылық. Жастар командаларынан бастап, негізгі құрамға дейін көтерілген жігіттер талант пен еңбектің үлкен футболға жол ашатынын дәлелдеді. Бақдәулет Нұралы жаттығуға алғаш қадам басқаннан негізгі командамен келісімшартқа қол қойғанға дейін өзіңе деген сенім болса, кез келген белесті бағындыруға болатынын дәлелдеді. Оның футболдағы жорығы бұл даму, жанталас және жеңістің тарихы. Нұралы 2023 жылы QG лигада дебют жасаған Ордабасы футбол клубының тәрбиеленушісі. Шымкенттіктердің бас бапкері жас футболшыны жасы үлкен әрі тәжірибелі қарсыластарға қарсы ойындарға байыппен қосты. Нұралы тек 9-шы турдағы Таразға қарсы матчта дебют жасады. Бірақ өз мүмкіндігін тамаша пайдаланып, QG лигадағы алғашқы ойынында гол соқты. Сол заматта Ордабасы U18 командасын тізгіндеген Рустам Фардиев жас жігіттің бойынан талант байқап, турнирдің қалған матчтарында да негізгі құрамда шығарып отырды. Бақдәулет бапкердің сенімін ақтап, QG лиганың қалған 9 матчында 5 нәтижелі әрекетпен көзге түсті. Мансабы ғаламат басталды. Алайда бапкері де, Ордабасы да, тіпті Нұралының өзі де алда не күтіп тұрғанын білмеді. Freedom QG лига 2024 жылғы маусымы тартысқа толы болатыны тайға таңба басқандай белгіледі. Бақдәулет пен Ордабасының медаль жолындағы бәсекелестері чемпион әрі басты фаворит Қайрат. Өткен маусымда тұғырға бір қадам жетпей қалған амбициясы жоғары Шахтер. Сондай-ақ жыл сайын талант тәрбиелеп шығаратын Тараз болды. Алайда шымкенттіктердің қарсыластары да осы маусымда өздерін не күтіп тұрғанынан хабарсыз еді. Бірінші турда Шахтер қақпасына гол соғып, кейін Каспий, Атырау және Ақсуға дубль жасады. Осылайша маусымның алғашқы 10 матчында 9 гол соғып, QG лигадағы жылдың басты жаңалықтарының бірі болды. Нұралының жетістіктерін QG лига спорттық аналитикалық бөліміде назардан тыс қалдырмады. Бақдәулет QG лига All-Star құрамасына шақырту алып, Шығыс Еуропадағы үздік академиялардың бірі Цервена Звездаға қарсы матчта ел намысын қорғау мүмкіндігіне ие болды. Бақдәулет алаңға негізгі құрамда шығып, командасына тарихи жеңіске қол жеткізуге көмектесті. Бұл тек оның ғана емес, Қазақстандағы бүкіл талантты ойыншының атын шығарды. Чемпионат қайта жалғасқаннан кейін де біздің кейіпкер қарқынын бәсеңдетпеді. Тараз секілді ылғи жүлдеге таласатын клубқа дубль жасап, атынан ат үркейтін Қайрат қақпасына 3 гол соқты. Осы нәтиже командасының екінші айналымды шығынсыз өткізуіне септігін тигізді. Нұралы қарсы келген қарсыласты тақпап өтер QG лиганың 2 дүркін чемпионы Қайрат қақпасына хэт-трик жасаған жалғыз ойыншы болды. 22 гол һәм 6 нәтижелі пас. 5 дүркін турдың ең үздік ойыншысы. QG League All-Star матчының қатысушысы. Мүмкін болған 22 турдың 9-ында үздіктер құрамасына енген дүлдүл. Маусымның MVP атағына үміткер. Ал ең бастысы Тараз және Шахтермен болған сойқан тартыста күміс жүлде жеңіп алған команданың негізгі ойыншысы. Нұралы QG лига тарихына өз атын алтын әріппен жазды. Және оның таланты елеусіз қалмады. Маусым соңында Ордабасы Бақдәулет Нұралыға мансабындағы алғашқы кәсіби келісімшартты ұсынып, негізгі команда қатарына қосылу мүмкіндігін сыйлады. Клубтың барлық жасөспірімдер командаларында тер төгіп, көкейден кетпеген арманы QG лигадағы алғашқы маусымынан кейін-ақ орындалды. Бұл бір қарапайым ақиқатты дәлелдеді. Қазақстан футболының болашағы бар, бірақ оның еркін қанат қағу үшін жай ғана мүмкіндік беру керек.